Hi everyone, welcome to the new lesson. This is going to be on vocabulary this time and one of my favorite topics. Okay, all topics are my favorite, but this one is especially favorite because this is going to be on food and cooking. Бұл видеолардан кейін сендерге тапсырма болады. Ол cooking show түсіру. Яғни қазір сендерге прям үйреніп алу керек барлығын, тамақтардың атаулары қандай, оларды қалай пісіреміз, қалай істейміз, қандай есіктер бар оған қатысты и так далее. Вот, поэтому мұқият тыңдаймыз и жазып отырамыз. Ең алдымен біз тамақтардың категориясымен бірге алатын боламыз, окей? Food. Бастайық. Біріншісі это fish and seafood. Қазақстанда қатты танымал болмағанымен, яғни бізде батыс Қазақстанда ғана fish and seafood көбіне. Но в целом жалпы батыс елдеріне барған кезде шет елдесіңдер байқайсыңдар то, что it's very popular out there, okay? One of them is crab. Ну, crab бізде тоже бар. И бұны ассоциация ретінде Krusty Krabs'ты еске түсірсеңдер болады. Ол жақта краб қой, SpongeBob'тағы crab. Яғни кішкене деген дыбыс шығады. Crab емес, crab деп айтамын. Okay? Нетпеңдер, crab деген п деген дыбыс шығып кетпеу керек соңында. Okay? Crab. Вот видите, б деген дыбыс шығып тұр. Егер потому что п дейтін болсаңдар, crab дейтін болсаңдар, кішкене ол жамандау сөз. Okay? Чуть-чуть жамандау. Это как trash деген сияқты мағынада crab деген. My mom prepares the best crab salad using fresh vegetables, for example. Яғни менің мамам жаңағыдай свежий нелерден, өсімдіктерден, көкөністерден жаңағыдай крабовый салат жасайды. Ең күшті, crab salad. This is actually one of my favorite salads. Mussels, моллюски. Мен фотоларын қойып қойдым, мына презентацияға, солармен бірге қарап жаттап отырыңдар. Хорошо, ассоциация арқылы. Ну, мынау екі сөз, в принципе, орыс тіліндегі сол краб, моллюски дегендерге қатты ұқсайды, так что қиындық тудырмау керек. Mussels, okay? Mussels. Кстати, мускулыға ұқсайды mussels, екеуі почти бірдей практически бірдей произносится. Келесі это prawns. Prawns это креветки. Тоже кішкене it's getting popular in Kazakhstan, but I remember it didn't used to be so popular back then, right? Prawns, креветки, например, I prefer pasta with prawns in creamy sauce. Это паста с креветками, очень-очень популярна in Western countries, for example. Salmon. L is not pronounced, okay? Яғни оқымайсыңдар L-ді, salmon дейсіңдер. Это қызыл балық, сёмга. Бізде недегі, сушидағы, Филадельфиядағы, вот как раз таки осы salmon. She enjoys making salmon sushi rolls with cucumber and avocado, for example. Okay, Squid Games, бізде не бар, игра в кальмара деген сериал бар. Вот сол жақтағы squid это кальмар. Мен, если честно, көрмедім, чтобы қазақстанда прям популярны болды. Вот на жақта Squidwardпен тоже ассоциация жасауға болады. Squidward – это от слова вот кальмар, потому что Squidward – ол кальмар негізінде. The seafood paella loaded with prawns, mussels and squids. Paella деген тамақ, ол it's the national food in Spain. Okay? И ол как раз таки көбіне сондай seafoodтан жасалынады, потому что, well, Spain is located near the ocean. Tuna, тунец. Тунец ол сол балықтың түрі. I made a delicious tuna salad for lunch with mayonnaise and onion. Tuna saladтар are very popular in France, for example. По-моему, оларда бар. Niçoise деген салат бар, тоже. Вдруг ертең Парижге барып қаласыңдар, сол кезде байқайтын боласыңдар. Okay, so this is fish and seafood. Бір қайталап өтейік. Crab, mussels, prawns, salmon, squid and tuna. Now meat. Meat-ті көбі шатастырады, даже мен шатастырамын, если честно. Мен не то, что ағылшын тілінде, знаете, in Kazakh and Russian I always confuse the names of meat, like говядина дейді, тағы басқа дейді, вот осыларды кішкене айырылмайтын бар. Ағылшын тілінде чуть легче. Beef, например, это сырдың еті, говядина. Okay? Бұл бізде енді қасында өте популярный и мысалы мынаған қараңдар. I'm planning to grill some marinated beef steaks for dinner tonight. Яғни мен пландап жатырмын сол енді стейк жасауды дейді сиырдың етінен, бифті. Chicken, тауық еті. I ordered classic chicken Caesar salad at the local cafe. Енді бұны білесіңдер деп ойлаймын барлықтарын. Тауық еті, это одно и то же chicken. Duck, это утка, okay, үйректің еті, duck. She roasted the whole dog for our holiday lunch. Roasted деген ол духовкада пісірді деген сөз. Okay, сол нені утканы духовкада пісірді. Lamb, бұл жерде бізде B оқылмайды. Lamb, бұл бізде қозының еті, мясо ягненка дейміз ғой. In many Middle Eastern cuisines, lamb kebabs are a popular street food, by the way. Yes, this is true. I noticed that as well. So lamb, это қоз еті.
pork өте танымал, көп кездесетін, танымал ғой, көп кездеседі, ол шошқа еті. Тоже Европада жүргенде абай болу керек, капец, потому что каждый еде блюдо, да, практически больше вот порктан жасайды олар, нежели бифтан или чикеннан. Поэтому если вы не едите, допустим, pork, обязательно это все уточняйте, okay? I don't eat pork. Can you please, for example, can you please recommend something with beef or chicken? And you can say that at the restaurant, right? So she ate a slice of pork meat with bread, for example. Horse meat, конечно же, как же без этого. Horse meat такие болады, то есть конина, жылқының еті, ол бізде бөлек-бөлек. Horse бөлек и meat бөлек. Дальше басқа жануарлардың еттерінде, в принципе, солай айтуға болады. То есть жануардың өзін айтасыңдар, и соны meat деген сөзді қосасыңдар. Тағы айта кететіні, horse meat is popular only in Kazakhstan and in some Asian countries, but when you go to Western countries, be ready to be judged. Яғни будьте готовы, что вас немножко осудят за это, or they might be shocked and look at you like you're crazy, like how you guys eat horse meat? It's possible. Деп кішкене сендерге претензиялар болуы мүмкін Western countries адамдардың. Okay, vegetables now. Басқа категорияда vegetables aubergine бастайық, я. Баклажан бізде aubergine, но British English'та. Егер American English'та айтатын болсақ, олар eggplant дейді. Eggplant, aubergine это одно и то же, баклажан, okay? Ratatouille is a dish made of aubergines and tomatoes, или tomatoes деп айтады. Tomato это, по-моему, British English, а tomato это American English, okay? Aubergine, eggplant. Қайсысы сендерге удобнее, соны нетіп алыңдар, но андай жағдай болып қалуы мүмкін, то, что вы услышите оба варианта. То есть, егерде Англияға барып қалсаңдар ана варианты, Америкаға барсаңдар мына варианты, поэтому екеуін же салып жаттай салған, конечно же, дұрыс. И суреттермен жаттаймыз, карточкалармен жаттаймыз міндетті түрде. Beetroot, циклан, қызылша. Beetroot soup, also known as borscht, is a popular dish in Eastern Europe that warms you up in a cold winter day. You know, I noticed that when I was in Hungary, то, что borscht is not only popular in Russia and Kazakhstan, but also in some Eastern European countries. Яғни жаңағы Hungary, Poland деген сияқты елдерде популярный екен, оказывается. Beetrooттан жасалған суп. Cabbage, капуста. Cabbage can be a versatile addition to salads with carrot. Вот сондай разносторонний, versatile деген разносторонний неде, неше түрлі формада қолдануға болады капустаны. Cabbage. Cucumber. Пожалуйста, не путаем pronunciation. Cucumber. Қалай айтуға болады? Cucumber деп қияломаңдар. Қияр. Огурец. Cucumber is a nice low-calorie vegetable which is perfect for a snack. You know, there was a joke, I don't remember when, but you know, there was a joke when they always ask you, are you a cucumber team or tomato team? Яғни сендер больше огурцидың тиміндесіңдер ма, әлде помидорлардың тиміндесіңдер ма? Вот сол нәрсе есіме түсіп кетті. Это тоже было достаточно популярно in Western countries. Courgette. Courgette, кабачки. Көп, по-моему, қолданылмайды, yeah? My mom loves courgettes, but I don't really like it, and I don't notice that very often, but courgette – это кабачки, и цукини – ол бізде American English'та. Яғни Америкада courgette десеңдер кішкене түсінбей қалуы мүмкін, поэтому олар цукини деп айтады. И жазылуына мән беріңдер, зукчини деп жазылады, но цукини деп оқылады. Или зукини, кішкене з деген дыбысты айтуы мүмкін тоже. Green beans – жасыл фасоль. Именно фасоль жасыл бар ғой, ұзын фасольдар болады ғой. Вот соны біз green beans дейміз. А если просто фасоль – это bean. Bean или beans. Көпше түрде. Pepper, бұрыш, red pepper, қызыл бұрыш, black pepper, қара бұрыш деген сияқты. Так, и watermelon, қарбыз. Так, watermelonды біз негізі ягода деп қарастырады екен, оказывается, но оны фрутқа да, vegetablesқа да, в принципе, жатқыза беруге болады. Все, сонымен бізде pepper, бұрыш, beans, фасоль, courgette, кабачки или цукини, cucumber, қияр, cabbage, капуста, beetroot цикла и aubergine, баклажан суреттермен осылай күштіліп жатып аламын. Дальше, енді фрутқа кеттік, watermelon айттық, арбуз. Егер де жай ғана melon болса, онда ол қауын болады. Естерінде ме жасыл мороженое, вот кімнің есінде melon деген күшті, дәмі күшті мороженое болған қауыннан жасалатын. Вот сонымен ассоциация жасауға болады. Melon это дыня, қауын, okay? Watermelon, арбуз, соответственно. Шие бізде cherry.
cherry шие и осы еще berry деген бар. Berry деген жидек. Жалпы вот ягодаларды біз berry дейміз. Cherry осыған ұқсайды, иә? И осы berry деген сөзден дальше бізде, короче, кетеді. Raspberries это малина, blueberries это жаңағы не деуші еді? Голубика. Вот көк бар ғой, вот соны біз blueberry дейміз. Яғни berry деген обычный сөзден бізде қалғанын бәрі кетеді. Raspberry, blueberry, клубника қалай болады? Strawberry, right? Окей, дальше grapes – это жүзім. Виноград, grape juice дейтін болсам, онда ол виноградный сок болады, grape juice. Или, например, wines are made of grapes. Яғни винолар бізде жүзімнен жасалынады. Pineapple – бұл бізде ананас. Okay, pineapple, ананас. Например, we bought a whole pineapple and cut it into slices for fruit salad. Еще, знаете, не, ана прикол болған, I have a pen, I have an apple деген. Вот сол жақта pen, pineapple, apple pen дегенде, вот pineapple'ды мысалға келтіреді. Это ананас. Okay. Дальше, peach, это персик. По-моему, кімнің Джастин Бибердің өлеңі бар тоже. Peaches деген өлең бар, уже забыла несін, өлеңін, но вот сол тоже кішкене өлеңдермен келтірсеңдер болады. Көбі шатастыратын произношениеде это pear сөзі. Pear – это не pear, окей? И то же самое bear деген сөз, медведь, который это не bear, ол бізде bear, pear деп оқылады. Алмұрт, груша, жаңағы ол медведь, например. Pear деген сөз жоқ, ағылшын тілінде. She baked a delicious pear pie for dessert, например. Ол күшті жаңағыдай грушадан пирог пісірді. Pie – пирог. Так, raspberries айттым, blueberries айттым. Теперь енді кукингқа нетеміз, жол ашамыз, хорошо? Осыны прям күшті тыңдап алыңдар, потому что сендерге бұның барлығын жаттап, кәдімгідей күшті влог түсіру керек болады. Preparing food, кеттік. Егер де vegetable шайында айтатын болсақ, вот солардың сыртын ашу бар. Бізде, например, potato көбіне біз пил қыламыз, сырттарын ашимыз. И это вот to peel деген етістік. Ежі косметологияда peeling деген процедура бар ғой, когда сендердің кожаларыңды қырқып жаңағындай тазалайды. Вот осы peel деген сөзден шыққан, это кожаның сыртын ашу, тазалау деген сөз. Яғни қандай да бір овощтың сыртын ашсаңдар, сендер ол peel болады. Peel the potatoes and carrots before boiling them. Вот осыны мысалы ертең қолдануға болады видеода. To chop – турау. И бұл жерде как бы не обозначается именно қалай турау, я? Просто chop в целом турау болады. Оны можно, допустим, как-то нетуге конкретизировать, типа chop in squares, яғни квадрат, кубик қылып, не деген, или cubes, chop in cubes, я кубик қылып кес деген сияқты. Stir – это араластыру, или просто можно mix, okay? Mix, stir – это, в принципе, одно и то же. Кастрюля, кішкене неге айтатын болсақ, ыдыстарда қосатын болсақ, saucepan, кастрюля, saucepan, или просто pan деп те айтып жатады. Но frying pan дейтін болсақ, онда ол сковородка, okay? Saucepan, кастрюля, frying pan, от слова жарящий кастрюля деген сөз ғой, яғни где вы жарите, в основном сковородкада біз жарить етеміз ғой, вот содан шыққан, frying pan. Дальше ways of cooking food. To fry, осы жерден картофель фри дейміз ғой, неге фри ол? Өйткені оны біз жарить етеміз, осы fry деген сөзден шыққан. Fry, қуыру. Например, I like to fry eggs with tomatoes for breakfast. To grill – это запекать, но именно, вот знаете, grill деген – это жаңағы мысалы донерлар grill. Или на гриле, курица на гриле деген сатып атады ғой, көшеде, вот соны біз grill дейміз, окей? На гриль тұрады өзі бөлек сондай. Steam – это парға пісіру. Например, манты, сендерде егер болашақта IELTS-қа дайындалатындар болса, ну, в целом даже, знаете, разговорды, вот шетелге келіп қалдыңдар дерге, и вместо адамдармен сөйлесесіңдер, they may ask you about your national food, our Kazakh national cuisine. Манты енді прям national cuisine болмаса да, көп жасалынады, я бізде бұл тамақ. И вот соны қалай жасайды деп сұрайды, и вы можете там рассказать, да, например, we steam it, and that's how it cooked, то есть how it's cooked. Яғни біз оны we don't fry it most often. We don't we don't boil it, we steam it, right? Boil – қайнату. Окей, bake – это духовкада пісіру, көбінесе выпечка туралы. Пирог, там, печенье деген сияқты нәрселер – это bake. Поэтому бізде кондитерская – это bakery. Okay? To season – это приправа қосу. Season, например, I need to season the soup with salt and pepper. Тоже, егерде бүгін беретін видеоға не таңдайтын болсаңдар, ыстық тамақ таңдайтын болсаңдар, usually you season it, right, with red pepper, black pepper, and so on and so forth. To roast
запекать. Тоже вот roast chicken, например, это вот духовкада пісірілген chicken. Енді roast пен бейктің айырмашылығы, то, что бейк ол пирог, сондай нелерге печенье, сондай выпечкаға байланысты болса көбінесе, а roast ол ыстық тамаққа байланысты көбіне. Окей? Так, теперь соңғы нелер, сөздер ол бізде тағамды сипаттау. Қалай, я? Қышқыл, горький, ау-мау деп айтамыз. Қышқыл болса ол sour. Например, the lemonade is refreshingly sour. Вот кислый, орыс тілінде айтқан кезде қышқыл, окей, sour. Bitter это горький. Горький шоколадтарым, например, Казахстанка, я Kazakhstani chocolate is a little bitter, I'd say. То есть кішкене горькилау ол. Savory деген пикантный, то есть такой, знаете, особый вкус болады ғой, бір даже не кислый, вот такой необычный, особенный вкус, соны біз savory дейміз. Бұл конкретно қышқылдыққа, конкретно горькилыққа байланысы жоқ ешқандай. Именно ерекше вкусы барды, пикантный дейміз, savory дейміз, көбіне приправаларға қатысты айтылады, я приправасы бар нәрселерге айтылады. Spicy, острый, spicy chicken, например, да, острая курочка, оны білет шығарсыңдар. И mouth watering деп сипаттаймыз, это сілекей ағызарлықтай дәмді, mouth watering. Буквально mouth это ауыз, water это су, яғни ауыздан сілекей ағатындай дәмді, mouth watering. That's it. Now let's repeat. So, sour, қышқыл, bitter, горький, savory, пикантный такой ерекше, spicy, ащы, и mouth watering, сілекей ағызатындай дәмді. Please use not all of them, but most of these words in your video, in your cooking show video. You can make anything from whatever, from borscht to I don't know, pirozhki, whatever you want to make, okay? But make sure that you use correct verbs for that, okay? If you're baking something, say I'm baking it, and if you're working with vegetables, try to use verbs like peel and cut and chop and so on and so forth. And that's it for now. I hope you enjoyed the lesson and see you soon. Bye bye.